Шаханнан бірер ақпар. Жерорта теңіз арқылы Италияға мигранттарды жіберіп тұрған 5 күдікті тұтқындалды. Соңғы деректерге қарағанда олар Ливиядан 264 мигрантты заңсыз көшіруге көмектескен. Күдіктілер Рагуза түрмесіне жеткізілген. Әр мигрант оларға тасымалдану үшін 1,5 евро төлеп отырған. Олар Мысыр тумалар екен анықталды. Ал көшірілген босқындар Патсаладағы мигранттар орталығына орналастырған екен. Онда адамдарға қолайлы жағдай жасалып, тіпті дәрігерлер жұмылдырылған. Күдіктілерге қатысты тергеу тексеру жұмыстары жүріп жатыр. Егер олардың кінәсі дәлелденсе, олар бірнеше жылға бас бостандығынан айырылады.